Selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte men жеңіл дайындалатын сорпа жасаймын. Ол үшін бізге пияз, картоп, баклажан, перец, капуста, сәбіз және ет керек. Етті ұсақтап кубик қылып тураймыз. Piyazды ортасынан екі бөлікке бөліп, қалыпты жағдайда тураймыз. Картопты бірнеше бөліктерге бөліп, кубиктап тураймыз. Перецті өз қалағаныңызша турасаңыз болады. Сәбізді де кубиктап бірнеше бөліктерге бөлеміз. Баклажанды да төрт бұрыштап тураймыз. Капустаны өз қалағаныңызша турасаңыз болады. Қызып тұрған қазанға май құйып, оның үстіне ет саламыз. Етті жақсылап араластырып, керегенше қуырамыз. Оның үстіне пияз саламыз. Сәбіз саламыз. Қалғаныңызша томат қосып, тұз қосамыз. Оның үстіне картоп саламыз. Перец саламыз. Жақсылап араластырамыз. Оның үстіне баклажан саламыз. Капустаны саламыз. Керегенше су құямыз. Жақсылап араластырып, қазанның қақпағын жауып қоямыз. Қайнап тұрған сорпаның ішіне дайын кеспелерді салсаңыз болады. Мінекей біздің жеңіл дайындалатын сорпамыз дайын болды. Астарыңыз дәмді болсын.